Армысыз құрметті көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұр қоса. Қазір көретіндеріңіз. Жамбылдағы жарылыстан кейін із-түссіз жоғалған Бауыржан Дәуітбаевты жақындары іздестіруде. Бағамызды тауып көмектесуіне осы қазақ елінен көмек сұраймыз. Алматыда алғаш рет үйсіз жануарларды ізгілікпен реттеу жөніндегі комиссия құрылды. Алматылық студент қазақша сөйлейтін робот жасап шығарды. 10 күннен бері хабар ошарсыз Жамбылдағы жарылыста жоғалып кеткен Бауыржан Дәуітбаевтың туыстары бүкіл қазақ елінен көмек сұрайды. Көрген білгендер болса, хабар берсе сияқымызда дайын деп отыр. Арна тілшісі Мерей Байет жоғалған әскеридің туыстарымен жолыққан болатын. Жалпы іздеу жұмыстары қалай жүріп жатыр? Сюжеттен білейік. Артық сөз іздеу жоқ, қиқың сиқаны да жоқ. Жарығым, жарығым. Етегі жасқа толған ана баласының тірі екенін сезеді. Бірақ 10 күннен бері хабарсыз отырғасын түрлі ойға шомылып сала суға кеткен. Оны үйінде аяғы ауыр келіншегі мен 4 баласы күтіп отыр. Туыстары болса тапқан адамға тіпті сияқы беруге дайынбыз деп барша қазақ елінен көмек сұрауда. Бағамызды тауып көмектесуіне осы қазақ елінен көмек сұраймыз. Тауып кеп жатса құр қайтармай қазақтың несімен тегі қанша дейді сонша сияқысын беріп. Бос қайтармаймыз. Базарбай ауылы осы Наби Мулдиев көшесіне алып кесе бәрі таниды біледі. Жоғалған әскери қызметкер 34 жаста әлі күнге табылмаған Бауыржанның бұдан бұрын белгісіз бағытқа кетіп бара жатқанын көрдік деп сол маңдағы малшылар айтқан. Іздеу жұмысын жүргізіп жатқандар оның контузия алып есін білмеуі мүмкін дегенде де жоққа шығармайды. Екі іздестіру итті қосып сол тау сай аймақтардың бәрін қазір іздеу жұмыстары жүріп жатыр. Іздеуге қанша адам жұмылған? 100 адамға жоқ. Әскери және төтенше жағдай министрлігінің азаматтары. Айта кетейік, Жамбылдағы 28-де 349 әскери бөлімінде болған жарылыстан 100-ге жуық адам жараланып, 15 адам қайтыс болды. Бауыржан Дәуітбаев сол бөлімдегі өрт сөндіру жасағына жетекшілік еткен. Мерей Байет, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан. Алматыда алғаш рет үйсіз жануарларды ізгілікпен реттеу жөніндегі комиссия құрылды. Оның активі арнайы бағдарлама бекіткен. Соның аясында ветеринарлық қызметтің материалдық техникалық базасы жаңармақ. Ал зооқорғаушылар изоляторларда ұсталып кейіннен амалсыз көзі жойылатын мақлұқтардың өмірі үшін алаңдаулы. Мәселе жүйелі шешілсе дейді. Толығырақ тілші тарқатады. Көкқайнар шағын ауданының тұрғыны Шолпан Жұмабаеваны былтыр көшеде кезіп жүрген қабаған ит тістеп алған. Абырой болғанда дереу ем қабылдап үлгеріпті. Көшеде кетіп бара жатқам. Вроде бы өтіп кеткенімде іштеңке жоқ болатын. Бір уақытта ары қарай көршіме қарай өткен кезде мына балтырымнан келіп бір ит тістеп алып, 5 тісі кіріп кеткен саным мына балтырыма. Соныменен ол ит тістеген күнше қашып кетті дағын, оның иесінің кім екенін білмейді екенмін. Тұрғындардың сөзінше бұралқы иттердің бытырап кетуіне үйелерінің жауапсыздығы себеп. Кей азаматтар төрт аяқты мақұлықтарды қоқыс сияқты далаға апарып тастайтын көрінеді. Таңертең ерте шыққан кезінде, кешке шыққан кезінде иттер өте көп, иесіз иттерді. Балаларымызды қауып алған уақыттарда болды. Енді қазына мектеп басталды ғой. Осыған қарай балаларымыздан қорқамыз, таңертең ерте кететін бар, кеш келетін бар. Халыққа қауіп төндірмеу үшін қалада қаңғыбас иттерді аулау бригадалар жұмыс істейді. Оларды ұстайтын уақытша изолятор да бар. Мұнда күніне шамамен 60-80 ит әкелінеді. Бірақ жануарларға 3 күннен кейін эвтаназия жасауға тура келеді. Кейбір адамдар келіп, барлық жағдайды жасаймыз, дұрыс қараймыз деп иттерді алып кетеді. Бірақ көп ұзамай сол иттерді қайтадан тауып алып жатамыз. Қаңғыбас иттерді мұндай жағдайда ұстап, олардың көзін жою қазір тиімсіз болып отыр дейді зооқорғаушылар. Бұл мәселені кешенді шешу керек. Осы орайда қалада алғаш рет жануарлар санын ізгілікпен реттеу жөніндегі комиссия құрылды. Жоба аясында қаланың ветеринарлық қызметінің материалдық техникалық базасы жаңартылады. Тегін зарарсыздандыру мен чиптеу жүргізіледі. Жануарлар қамқорлығымен айналысатын тұлғалар әкімдік тарапынан осындай назар аударылып жатқанына қуанады. Жаңа ұстау изоляторы салынса жақсы болады әрине. Жануарларды көп уақыт асырауға мүмкіндік туар еді. Негізі азаматтық кодекске сүйенсек, жануарларды біз 60 күнге дейін ұстауымыз керек. 45 мың үй жануарына чип орнатылады. Бұл жүйе жоғалған төрт аяқтыларды табуға және иесін жауапқа тартуға мүмкіндік жасайды. Основные программы – это программа бесплатной стерилизации животных. Стерилизациялау мен кастрациялау мемлекеттік бағдарламасын іске асыру жалғасады. 2024 жылға қарай Алматыда 28 мың жануар осы процедурадан өтеді. Биыл 4 мыңға жуық ит пен мысықты қамту жоспарлануда.
Мамандардың сөзінше, жануарларды ізгілікпен реттеу жұмыстары аясында халықаралық стандарттарға сәйкес келетін қалалық ветеринариялық орталықтың құрылысына инвесторлар тартылмақ. Назкен Еркін, Ялкунжан Ашымжанов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Жаңалықты коронавирусқа қатысты ақпаратпен жалғастырамыз. Елімізде өткен тәулікте 4000-ға жуық адам ауру жұқтырып, 91 адам о дүниелік болды. Індетке шалдыққандардың басым бөлігі Алматы қаласында тіркеліп отыр. Елге індет енгелі бері вирус жұқтырудың 817 мыңдай жағдайы тіркелген. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан мәліметке сәйкес 93 мың адам коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр. Оның 1500-ге жуығының жағдайы ауыр деп бағаланса, 201 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Әлемдегі ахуалға көз жүгіртейік. Сингапурда камералармен түнгі көру құрылғыларымен жабдықталған арнайы көше роботы шектеулердің сақталуын бақылайтын болады. Ол қаланың орталық көшелерін аралауға тесттік режимде патрульге шығады. Бастапқыда робот темекі шегушілермен жол ережесін бұзғандарды анықтау үшін пайдаланатын болды. Бірақ қазір бұл әдіс COVID режимін бұзушыларды да қадағалай алады. Елде енді 5 адамнан көп топтарға жиналуға тыйым салынды. Ал Израильде енді синагогаға вакцина алғандарды ғана кіргізеді. Балалардың коронавирус анықтайтын теріс нәтижелі ПТР анықтамасы болуы шарт. Айта кету керек, дүйсенбіден бастап барша еврей халқының жаңа жылы Рош Хашана басталады. Өткен жылы мирам инфекцияның күрт өсуіне алып келді. Биыл Израиль билігі аурудың қайта өршуіне жол бермеу үшін барлық қауіпсіздік шараларын жасайтынын айтты. Ел жаңалықтарынан. Бүгіннен бастап вакцина алмаған қызметкер үшін жұмыс орнының есігі жабық. Еліміздің бас санитариялық дәрігері Ерлан Қиясовтың жаңа қаулысына сәйкес тұрақты медициналық қарсы көрсетілімдері бар және соңғы 3 ай ішінде індет жұқтырып айыққан адамдарды қоспағанда екпе паспорты жоқ жұмыскерлер күндізгі режимде жұмыс істей алмайды. Егер де вакцина алмаған адам офлайн форматта жұмыс істегісі келсе, апта сайын ПТР тапсыруы қажет. Жаңа қаулы күшіне енген күні қала тұрғыны Ақүрпек анасын екпе егу пунктіне әкелді. Осылайша 81 жастағы әже де вакцина алғандардың қатарына қосылды. Денім сау болып, аман сау жүрейін, балапандарым аман болсын. Мен ауыр қосым оларға да жұғады ғой сосын. Сол амандық үшін, саулық үшін алып атырмын да. Әлемнің жарығын сыйлаған жанды сұм індеттен қорғап қалу үшін вакцина егу пунктіне әкелдім деген Есентай Әбелқасов ең алдымен өзі екпе алыпты. Жанама әсері болмағандықтан дәл бүгін алғашқы дозасын анасына да салдырды. Вакцинасыз болмайды екен. Өз көздеріміз көріп атыр. Жақында туысқандар, ағайындар кетіп атыр деген сияқты. Қазір қаланың медициналық ұйымдарында, спорт және мәдениет объектілерінде, сауда орындарында екпе егетін 160 пункт жұмыс істейді. Соның бірі қалалық нөмір 7-ші клиникалық аурухананың емханасында орналасқан. Онда Спутник V, Верасел және отандық Казвак вакцинасының қос дозасы бар. Вакцина алуға келген кісіге бізде қазіргі таңда қандай вакциналар бар екендігін және олар туралы толық ақпаратты түсіндіреміз. Ол кісілердің өзінің еркінде болады қандайды таңдайтыны. Тәулік ішінде екпенің бірінші компонентін 2212 алматылық, екінші компонентін 2763 адам салдырды. Ақпан айынан бері 887096 қала тұрғыны вакцинаның бірінші компонентін алды. Оразай Нұртай, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Еліміз бойынша 302159 респондент онлайн санақтан өтті. Олардың 271066 санақ.gov.kz сайты арқылы, 256069-ы eGov порталындағы сайт сілтемесін пайдалана отырып жауап берсе, 5424 адам санаққа айту қосымшасы арқылы қатысқан. Алғашқы 5 күннің қорытындысы бойынша Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының тұрғындары санаққа қатысуда көш бастап тұр. Ал Маңғыстау және Атырау облыстары әзірге артта. Айта кету керек, sanak.gov.kz сайты 15-ші қазанға дейін тәулік бойы қол жетімді болмақ. Ал онлайн санақтан өтпегендер 1-мен 30-ші қазан аралығында сұрақ қоюшылардың сауалдарына жауап бере алады. Туындаған сұрақтар бойынша 14-46 байланыс орталығына хабарласуға болады, қоңырау шалу тегін. Елімізде талантты жастар аз емес, бәлкім президент өз жолдауында айтқан 100 мың білікті IT маманның қатарын болашақ программист Жанғали Мақсұтов та толықтырар. Жас өнертапқыш орысша түсініп, қазақ тілінде сөйлейтін роботты құрастырыпты.
Ақылды машина тыбыспен басқару арқылы жұмыс істейді. Заманауи техниканың мүмкіндіктері жайында тілші материалы. Тайрант есімді роботтың сызбасы осыдан 4 жыл бұрын сызылып, 19-шы жылы дизайны жасалған. Тағы 2 жылда қаңқасы әзірленіп, программасы орнатылыпты. Ақылды машинаның әр бөлшегін Сатбаев университетінің 4-ші курс студенті Optimus Prime фильмінің кейіпкеріне ұқсатып, өз қолымен құрастырған. Орысша сұрақ қойсаң, қазақ тілінде жауап беретін Тайрант 26 функцияны орындай алады. Бұған дейін Жанғали 4 роботты құрастырыпты. Менің есімім Тайрант. Как настроение? Төрт роботта сөйлеу білмейтін тұғым. Осы 5-ші роботқа сөйлететіндей қылып, іс-қимыл әрекет жасап, сәлде болса, біраз нелер функциялар қосқан болатынбыз. Студенттің бұл жаңалығы жария болған кезде мұғалімдер таңданысын жасыра алмаған. Студентіміз университет қабырғасында тұйық сабақ үлгерімімен еш ерекшеленбеген дейді. Ол өз біліктілігін дамыту үшін қосымша сабақтарға қатысқанын да жасырмады. Университет тәлімгерлері Жанғалидің бұл еңбегін өте жоғары нәтиже деп санайды екен. Студенттік аймақта бұл өте үлкен жұмыс деп есептейміз. Өйткені жаңа басқару бағдарламасын жасап отыр. Макетін құрастырып жатыр. Талантты студенттің бірінші роботы жарықты жағып өшіре алса, екіншісі стақанды алып кеп береді. Үшіншісі өз аяғымен жүре алады. Сол сияқты бұл роботтың өз баламаларын құрастыруда Жанғалидің ойында бар. Енді өнертапқыш Тайрант 2 роботын алдағы 4 айда құрастыруды жоспарлап отыр. Лұғат Арғын, Сая Есімхан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, айтар ақпар әзірге осындай болды. Қорытынды жаңалықтарда қайта қауышқанша. We'll be right back.